Достар, бүгін сіздермен бірге Аяулым, Санат, Санжар. Және де біз бүгін таңертең тұрсақ, есіктің алдында бір мысық мияулап ұзақ тұр. Содан біз оны көріп, соны үйге қарай алып келіп сүт бердік. Сосын аяп кетіп оны шомылдырдық. Сосын оны кептіріп алып бақтық. Сосын оның атын Томми деп қойдық. Енді әрі қарай көреміз кімге беретінін. Өз сүйкімді мысық. Мынау біздің Лала сияқты ғой. Ойбай, түсе алды ғой, жындысың ғой. Қолдары дәл осындай. Еще денесі Түстеме, де. қоса. Лаланың баласы да дәл осындай болды. Мынаны қарай, мынау мынандай сияқты. Мынаны мен өзім алатын едім, бірақ рыжик бар біздің үйде. Да. Күшті ойнайды мынау. Біздің балдар мына мысықты бағамыз дейді. Санаттар мысық баға алмайды біздің балдар. Оны хотя бы туалетке қамап қой, жеткен. Қой, болмайды оны туалетке қамап қоюға. А, Аюканың мамасынан Тунада Бер. біреу мысық сұраған екен, соған апарып береміз. Бұл мысықты. Мынандай үлкен мысық бар. А то біздің үйде осындай үлкен мысық бар. Ол ана мысықты ұрып тастауы мүмкін. Берші, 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 берші. Сат, берші. Достар, біз далаға шықтық. Дала погода күшті болып тұр. Мен роликтен. Санат самокат айдаймын дейді. Айдай аласыңдар ма? Давай. Қараңыз. Қорқып қалма, Аюка, анау бүйтіп. Аюка. Иә, иә. Аюка. Мынау андай биік жер ғой. Күшті ма? Биік жерден сырғанап жүр. Дала күшті болып тұр бүгін. Погода. Шаққанда түскісі келіп келатыр. Коляскадан карусельге барып түсіреміз оны. Ал егер бірдеме болса, бұрылып кете саласың. И, абайла. Міне, бұрылдым. Иә, и, құладым. Осы жерден теңіз әдемі көрінеді. Біз теңізге баратырмыз. Теңіздің жағасына. Таза ауа жұтып жүреміз қыдырып. Аюка! Достар, біздер карусельге келдік. Мә, мен қаншама рет құладым. Да? Аяғым. Неге сен бұрын күшті айдайтын едің ғой? Көптен бері айдамағасын шығар, да? Иә. Санжар жүр әне карусельде. Кататься болып. Сарқан! Сарқани! И, Сарқан! Сарқанда болам дейді әне. Жайла, жайла. Ей, жайла, аны ұстайын деп жатыр. Мынаны да мінгізші, Санат. Мінгізе қойшы. Мен де айналдырамын. Ұшты сан. No, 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 Мінсін! Мінгіз оны да. no. Давай. Бір, екі, үш, давай. Бір, екі. Аюға қарап қой, анау құлап кетпесін, иә? Осы теңіздің жағасында атмосферасы күшті ғой, вообще басқаша. Күшті болып тұр. Көзің демалады. Көзің де, миың да демалады ғой. Балдар, шаршамадыңдар ма? Мынада екі қолымен. Ей, екі спортсмен. Не істеп жатсыңдар? Екеуің тұрсың ғой. Мына жақта мынау отыр. Великке барайық, сосын ана неге. Қайда? Ұшамыз айға. Қайда айға ұшамыз? Аюка, құлап қалма. Сенің аяғың шаршамады ма? Жоқ. Шеш, шеш. Аяғым күшті болып қалды. Болды, шешіңдер. Аюка, дүкенге келдік. Аяғыңды ауыстырып ал, шеш. Маркетке талай рет кіргем осылай. Шархан ұйықтап қалған. Аюка, мынаны қара. Шоколадный, кукуруза. Мен оны жеп көргем. Ішінде ойыншық бар ма? Қандай? Ал. Жырма. Клубтан алайын десем, 105 теңге қалды. Қайда кетті ақшаң? Мен 90. Ақшаң қайда кетті? Аюка, құлап қалма. Болды ма? Алып болдық па бәрін? Ана екі бала қайда? Ана екі бала мына жерде жүр. Олар не істеп жатыр екен? Е, сен екі бала не істеп жатсыңдар? Анам ойнап жатыр. А? Ойнап отыр. Санжардың корзинкасы мынау. Не алған Санжар? Чипсы мен бір чупа чупс алып алған өзіне. Санжар, кетейік, жүр. Санжар, не ойнап отырсың? Ойыншықтармен ойнап отыр ол. Ана яқты. Жүр, бізде тағы бір екі зат алуымыз керек. Папита. Бұрын да кішкентай кезімде осыған қызығатын едім. Но қазір түкке қызықпаймын бұндайлардың. Қызық емес па? Иә. Қытай қыздардың ойнайтыны ғой. Бұрын да мамам айтатын, алып беріңіз, алып беріңіз. Сонда мама да алып бермейтін еді. Алып бермейтін еді. Ну, енді үшеуін алып берді, ол маникюрді істеген соң. Маманың маникюрларын алып, былай ұрлап, жүретін едім былай жағып. А. Анау несің, лак па? Иә. Мынау ұялмайды, салып алыпты, мынаны қара. Санжар, алмай ақ қойшы мынаны. Мынау неше теңге тұрады екен? Бір қоп болады. 3000-дай тұрады. 3000 ба, не? Жоқ, мына попит. Аюка, мына попит 3000 теңге тұрмайтын шығар енді. Тек тамаққа ақша алып шығып едім, қазір жетпей қала ма деп отырмын. Мен көп ақша алып шықпадым да. Әкел, қарап келейікші бағасын. Мына қыздың жүрсің көк айдар. Мына жаңа мен ана Мә, неше рет машинадан құладың сен? Құлайсың, Аюка. 5 рет. 5 рет құладым деп қояды. Еще кетіп барады. Жолдан шық, мына шетімен жүр. Қайсы? Ернім қызыл емес па? Иә, помада жағып алған сияқты. Ана краситель ғой тұрған. Боялып қалған ғой ерні. Соқтан. Помада жағып алған сияқты. Мамаға осыны ішіп баратын болсам, не болады? Мамаң ұрса ма, не? Иә. Әкемен бірге. А, сен 10 жасқа дейін кукла ойнадың дейсің ба? Сен қазір нешедесің? 12-десің ба? 11. Аюка, 11-десің ба? Қой, сен бір 7-8 жасында қойған сияқтысың ғой кукланы. 10 жасымда Назеркемен ойнап жүрдім. Қалаға Да? келгелі, қалаға келгенде 11-де болдым. 11 жасымда ойнадым ғой қалаға келгенде. Точно ма? Иә. Ой, сен 11 жасыңа дейін кукла ойнағаныңды көрген жоқпын мен, Аюка. Мен сіздер 8 жасқа дейін ойнаған сияқтысың сен. Аюка, қай қайта айтшы. Әлі де кукла ойнаймын. Өтірік айтсашы, қай ойнайсың ба, не, Үйде кукла? ойнаймын, үйде бар менің куклаларым. Да? Сумкеде жатыр. Мама, қыз мынандай үлкен қыз кукла ойнай ма, не? Маманың жасына шейін ойнаймын. Да. 15-те. Кукла ойнаған ұнай ма? Иә. О, мынау деген үлкен қыз сияқты кукла ойнаймын. Біз үйге келіп қалдық. Достар, қазір каток болады. Екеуі жоғарыдан айдаймыз дейді. Жоғарыдан төменге қарай айдаймыз дейді екеуі. Ал, давайте. Бол, бір рет айдаймыз, сосын үйге барамыз. Е, балаға қарай айдама. Жүр, кеттік, үйге барайық енді. Салқын болып барады. Аюка, сен аяғы талмады ма? Мана шықты, содан бері әлі жүр ғой роликпен. Аяғына кроссовкасын алып шықты. Кроссовкасын алып шықты, қазір аяғым шаршаса, ауыстырамын деп. Бірақ әлі жүр ғой мына немен, роликпен. Мана теңіздің жағасының бәрін жүріп шықты осы ролик. Аяғым шаршаған жоқ па, не вообще? Распаковка керек деймін ба? Томми не істеп Енді жатыр? шықпай қалды. Дыбыс шықпай қалды. Ұйықтап жатқан шығар. Томми. Томми. Бес айка. Ояу ма? Енді тұрып жатыр. Мяу дейді Томми. Бер Томмиді. Томмиді бер. Томми, Томми. Томмиді бер.